Көп адам өмірін өзгерту үшін тек позитивті ойлаудың өзі жеткілікті деп ойлайды. Бірақ Джо Диспенза бұлай дейді. Сіз санаңыздың шамамен 5%-мен ғана позитивті ойлай аласыз. Ал қалған бөлігі бұрыннан қалыптасқан бейсаналық бағдарламалар мен әдеттер. Егер ішкі бағдарламаңыз қорқынышқа, күмәнға немесе негативке негізделсе, онда тек жақсы ойлаудың өзі өміріңізді өзгерте алмайды. Оның айтуынша біздің тұлғамыз қалай ойлайтынымыздан, қалай әрекет ететінімізден және қалай сезінетінімізден қалыптасады. Ал сол тұлға біздің өмірлік нәтижелерімізді жасайды. Сондықтан шынайы өзгеріс, ескі ойлау үлгілерін, эмоциялық әдеттерді және шектеуші сенімдерді өзгерткен кезде ғана басталады. Көп адам сыртқы жағдай өзгерсе, мен бақытты боламын деп ойлайды. Бірақ көбінесе адам алдымен өзінің ішкі күйін өзгерткен кезде ғана сыртқы өміріне басқаша қарай бастайды. Себебі, бір адамның алдында үлкен мүмкіндік тұрса да, егер оның ішінде қорқыныш пен күмән басым болса, ол бұл мүмкіндікті байқамауы немесе пайдаланбауы мүмкін. Позитивті ойлау тек жақсы сөздерді қайталаудан тұрмайды. Ол үшін адам өзінің ішкі диалогын өзгертуі керек. Өзіңізбен қалай сөйлесетініңізге назар аударыңыз. Сіз өзіңізді қолдайсыз ба? Әлде үнемі сынайсыз ба? Сіз мүмкіндіктерге назар аударасыз ба? Әлде кедергілерге ғана қарайсыз ба? Адамның ішкі әлемі оның сыртқы әрекеттеріне әсер етеді. Сондықтан өзгеріс кішкентай қадамдардан басталады. Күнделікті ойларды бақылау, эмоцияларды түсіну, автоматты реакцияларды байқау және саналы түрде жаңа таңдаулар жасау. Джо Диспенза өз тұжырымдамасында адамның ойы мен сезімі бір-бірімен байланысты екенін айтады. Оның көзқарасы бойынша, адам үнемі өткен тәжірибесіне байланысты эмоцияларды қайталай берсе, ол өзінің болашағында сол өткен күймен қалыптастыруы мүмкін. Яғни жаңа өмірді қалаймыз, бірақ ескі эмоциялардан ажырамаймыз. Біз кейде жаңа мүмкіндік күтеміз, бірақ ішімізде бұрынғы қорқынышты сақтап жүреміз. Біз бай болғымыз келеді, бірақ санада жетіспеушілік сезімі болуы мүмкін. Біз бақытты қарым-қатынас қалаймыз, бірақ ішімізде реніш немесе сенімсіздік сақталуы мүмкін. Сондықтан, өзгерістің маңызды бөлігі өзіңнің ішкі күйінді түсіну. Өзіңнен сұрап көр. Мен көбіне қандай эмоциямен өмір сүремін? Қуаныш па? Алғыс сезімі ме? Әлде ашу, өкініш, күдік, уайым ба? Өзгеріс дегеніміз өзіңді қайта тәрбиелеу процесі. Бұл процесс кезінде адам өзіне бақылаушы ретінде қарауды үйренеді. Мен ашуланып тұрмын дегеннің орнына, менің ішімде ашу эмоциясы пайда болды деп байқау. Мен қорқақ адаммын дегеннің орнына, қазір менде қорқыныш сезімі бар, бірақ мен оны таңдауыммен басқара аламын деп түсіну. Осы кішкентай айырмашылық адамның өзін қабылдауын өзгертеді. Себебі адам эмоциясының өзі емес, адам сол эмоцияны байқап, оған қалай жауап беретінін таңдай алатын сана. Егер адам үнемі проблема туралы ойласа, ол проблеманы күшейтетін әрекеттерге бейім болуы мүмкін. Ал егер ол шешімге, мүмкіндікке және дамуға назар аударса, оның әрекеттерде өзгере бастайды. Позитивті ойлау дегеніміз шынайы қиындықтарды жоққа шығару, немесе бәрі керемет деп өзіңді алдау емес. Керісінше, бұл өмірде кездесетін қиындықтарды анық көре отырып, сол қиындықтардың сіздің санаңызды толықтай билеп алуына жол бермеу. Өйткені өмірде әр адамның басынан қиын кезеңдер өтеді. Біреу жақыннан айырылып жатады, біреу денсаулығына байланысты сынақтан өтеді, біреу қаржылық қиындыққа тап болады. Мұндай сәттерде бәрі жақсы деп айту шынайы өзгеріс әкелмейді. Бірақ сол жағдайдың ішінде өзіңе, мен бұл сынақтан не үйрене аламын? Бұл жағдай мені қалай күшейте алады? Деген сұрақтарды қою адамның ойлау бағытын өзгертеді. Біздің назарымыз қайда бағытталса, санамыз да сол бағытта жұмыс істей бастайды. Егер біз тек сәтсіздіктерді іздесек, оларды жиі кездестіргендей боламыз. Ми сіз маңызды деп есептеген нәрселерді сүзгіден өткізіп, соларды көбірек байқатады. Сондықтан, сіз күн сайын өзіңізге қандай сұрақ қоясыз? Сол өте маңызды. Неге менің өмірім қиын деген сұрақтың жауабы да табылады. Өмір көбіне біздің өзімізге қойған сұрақтарымыздың сапасына байланысты. Егер сіз үнемі өзіңізден, неге менің жолым болмайды? Неге бәрі менен жақсы?
неге менің қолымнан келмейді деп сұрай берсеңіз, ми осы сұрақтарға дәлел іздей бастайды. Ол өткендегі сәтсіздіктерді есіңізге түсіреді, бұрынғы қателіктерді қайта көрсетеді, өзіңізге деген күмәнді күшейтетін жағдайларды көбірек байқатады. Ал егер сұрағыңызды өзгертсеңіз, ойлау бағытыңызда өзгере бастайды. Бүгін мен не үйрене аламын? Қазіргі жағдайдан қандай мүмкіндік көріп тұрмын? Менің қолымнан келетін келесі қадам қандай? Бүгін өзімді кешегіден қалай жақсарта аламын? Осындай сұрақтар миға басқа бағыт береді. Өйткені миға қай нәрсені іздеу керектігін сіздің назарыңыз көрсетеді. Егер күн сайын негативке, ашуға, үмітсіздікке толы ақпаратпен өмір сүрсеңіз, ол сіздің ойлауыңызға әсер етеді. Ал егер саналы түрде пайдалы білім алып, дамуға бағытталған ойларды қабылдасаңыз, ол да біртіндеп ішкі дүниеңізді өзгертеді. Сондықтан таңертең оянған сәттен бастап өз санаңызды немен толтырып жатқаныңызды бақылаңыз. Өзіңізбен қалай сөйлесетініңізді, қандай адамдармен араласатыныңызды бақылаңыз. Өйткені осының бәрі қосылып, сіздің болашақтағы тұлғаңызды қалыптастырады. Ешкім бір күннің ішінде мүлде басқа адамға айналып кетпейді. Бірақ бір күннің ішінде дұрыс бағытты таңдай алады. Сондықтан ойыңызды саналы түрде таңдаңыз. Әрекетіңізді мақсатпен жасаңыз. Және күн сайын өзіңіздің ең жақсы нұсқаңызға бір қадам жақындай беріңіз. Өйткені шынайы өзгеріс сыртқы әлемде емес, алдымен адамның санасында басталады.